Елімізде жаңартылатын энергия көздерінің бірнеше нысаны іске қосылады. Мәселен, Ақмола өңірінде қуаты 500 киловаттық биогаз өндіретін жаңа зауыт салу жоспарланған. Оның құрылысымен бұл бағытта мамандандырылған неміс компаниясы айналыспақ. Олардың Еуропа мен Оңтүстік Америкада осы текті жобаларды сәтті ендіруде тәжірибесі мол, дейді елдің ұлттық кәсіпкерлер палатасы. Осылайша енді мал шаруашылығы қалдықтары қоршаған ортаны ластап, сыртқа үйілмейтін болады. Оны өңдеу биогазға айналдыру парникті газдардың ауаға бөлінуін азайтуға септесет, тіпті өндіріс қалдықтарының өзі топырақты құнарландыру үшін егістіктерде тыңайтқыш ретінде қолданылмақ. Кәсіпорынды келер жылдың соңында қолданысқа беру жоспарланған. Қазіргі таңда енді бір шетелдік компания Маңғыстау өңірінде гибридті электростанция тұрғызып жатыр. Оның құрылысын 2 жылда аяқтау межеленген. Бұл жоба аймақты электр энергиясымен қамту жүйесін әртараптандыруға бағытталған. Жалпы қуаты 120 мегаватты құрайтын гибридті станция жел, күн және газ сынды баламалы энергия көздерінің негізінде жұмыс істейтін болады. Айта кетейік, бұл нысандар мемлекет басшысының тапсырмасымен еліміздегі жасыл энергия түрлерін дамыту саясаты аясында бой түземек.